оқуда жүрген кезде бізде психологымыз болатын. Адам мақсатқа жету үшін үнемі қойын дәптерге жазып жүру керек деп айтатын. Соны санама ұққамын, жазып алғамын. Мектеп бітіргеннен кейін, колледж бітіргеннен кейін бірден үйреніп кеттім де, жабулы қазан жабулы қалып қалды менде мақсаттар, армандар. Содан кейіннен үйде бос отқан кезде, жаңа бұрынғы блокноттарды қараған кезде ішінде мен қайтсем де тігінші боламын. 2011 жылы магистратураға түсем деп армандаған екем де, сол бойынша қайтадан менде жанданды арман. Сөйтіп магистратураға түстім. Сосын барып кәсіпке келдім жаймен деп кредиттер алдым жеңілдікпен 6%-мен. Сөйтіп кеңейттім. Әлеуметтік сала бойынша гранттар болып атқанын естіп, өзімнің не болса да шеберлігімді шыңдау үшін өзімнің кәсібімді ашайын деп мақсат қойдым алдыма. Сол кезде ең біріншіде 300 мың көлемінде грант ұтып алдым. Ол кезде бірақ мен ешқандай тігу де білмеймін, машинаны да білмеймінше, бірақ әкеп қойып, үйге тығып қойдым, жолдасыма жасырып. Сосын барып түнемелік тігетінмін. Сөйтіп барып үйреніп кеттім. Жаныма жақын болғандықтан ба, қазір көлікті де, құрақты да тіге беремін. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қолөнер шеберлер одағының мүшесімін. Соны жетістігім деп білемін.